арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін. Қажу барма тұлпарға, талу барма сұңқарға, иман күшті боларда мен жастарға сенемін. Мағжан Жұмабаев. Кез келген мемлекеттің болашағының кепілі жастар болып саналады. Сол үшін де жастар саясаты, жастар мәселелері бүкіл ел үшін өзекті. Әлемдік қауымдастық Қазақстанды жас мемлекет ретінде таниды. Бұл ретте еліміз жеке мемлекет болып құрылған уақытымен ғана емес, сондай-ақ халық санының жас мөлшерімен де айқындалса керек. Себебі республикамыздың әрбір екінші тұрғынның жасы 30-ға толмаған. Қазақстанда заң бойынша жастар ретінде 14 пен 29 жас аралығындағы жастар танылады. Статистикаға жүгінсек, осы жас аралығындағы жастар мемлекетіміздегі жалпы халық санының 30%-дық үлесін құрайды. Астана жастардың қаласы. Еліміздің басқа аймақтарымен салыстырғанда бұл қалада жастар көп шоғырланған. Елордада 70-ге жуық жастар ұйымы тіркелгенімен, оның 27-сі ғана өз жұмысын жүйелі атқарып келеді. Солардың ішіндегі ең белсендісі Қазақстан студенттер альянсы республикалық қозғалысы. Бұл қозғалыс қазіргі таңда 1500 студентті жұмылдырып, үлкен жобаны жүзеге асыруда. Ассаламу алейкум. Мен Нұрмат Мансұр. Бүгінгі арнайы репортажда елордалық студент жастар атқарып келе жатқан осы жобаның қоғам үшін маңыздылығына тоқталып көрмекпіз. Жастар саясатының басымдықтары елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастама жасаған Қазақстан 2050 стратегиясының түйінді мақсаттарының бірі болып табылады. Қазақстан 21-ші ғасырдың 3-ші 10 жылдығында әлемнің дамыған 30 мемлекетінің қатарына кіруге меже қойып отыр. Бұл жағдайларда аға буынның жасампаз істерін жалғастыру мен ұлттың әлемдік бәсекелестікте қабілеттілігін арттыру үшін жастарға үлкен үміт пен жауапкершілік жүктеледі. Істеп жатқан шаруа қазіргі бір деңгейге алып келдік, жұмысты жасадық. Енді ары қарай не істеуіміз деген сауалға жауап беруіміз керек. Ары қарай не істеуімізді мен 2050 бағдарламасында айттым. Оның ішіндегі қауіп қандай екен, қатер қандай екен, қандай жетістіктерге жетеміз, соның ішіндегі негізгі арман міндетіміз алдымыздағы ең өсіп өркендеген 30 елдің қатарына кіру. Халықтың қал жағдайын сол жерге жеткізу, олар сіздердің мойындарыңызда болады. Соны әр уақытта ұмытпасаңыздар екен деп ойлаймын. Қазақстан студенттер альянсы негізінен Тараз қаласында құрылған. Бұл қоғамдық бірлестіктің мақсаты студенттердің құқықтық, әлеуметтік, тұрмыстық мәселелерінің шешілуіне, білім жолындағы жастардың интеллектуалдық, шығармашылық әлеуетінің көтерілуіне жағдай туғызу. Сондай-ақ тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына белсенді ұйым ретінде атсалысу. Аталмыш республикалық жастар ұйымы осы мақсат жолында түрлі деңгейдегі жобаларды іске асырып келеді. Айта кететіндері бұл қалай тұрып жатсын студент, студенттік жатақханаларда жатақхананың сапасын, бағасын тексеру, оны басшылық жаққа қарай жеткізу мақсатында, және де қалай тамақтанасын студент, жоғары оқу орындарындағы жатақханалардағы тамақтанатын орындардың бағасы, сапасы, студенттерге қол жетімді ма, сол бағыттарында осындай жобаларымыз бар. Бұдан басқа таза сессия үлкен ауқымды жобамыз болды. Бұл жоғары оқу орындарындағы жаңағы жемқорлықпен күрес бағытында осы акция болып құрылып, кейіннен жобаға айналып, қазіргі уақытта Нұр Отан партиясы осы жобаны іске асырып жатыр. Биыл жыл басынан бастап Қазақстан студенттер альянсы Астана жастар саясаты басқармасының қолдауымен жас сақшы жобасын жүзеге асыра бастады. Жоба аясында Астана қаласы ішкі істер департаментімен бірлесіп, жастар арасында құқықтық мәдениетті көтеру және құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында елордадағы жоғарғы оқу орындарының студенттері қатарынан құқықтық тәртіпті сақтау жасақтарын құрды. Жас сақшылар құқық қорғау органдарымен елорданың барлық көшелерінде, қоғамдық орындарда, ойын-сауық пен сауда орталықтарында, сондай-ақ саябақтарда әкімшілік тәртіпті сақтауға бағытталған рейдтік іс-шаралар өткізген. Қырағылықты қажет ететін қоғам қызметінде қашанда бір адамнан екі адам жақсы. Жалынды жастардан құралған жас сақшылар тобы жергілікті полиция қызметкерлерінің жұмысына үлкен күш болып қосылғаны сөзсіз. Алайда жобаның тиімді тұсы бұл ғана емес. Енді оның ең алдымен бар ғой, ол өздеріне де жақсы ғой. Ертең мына кім мына біздің полиция органдарына барам десе, сонымен екіншісінен өздері со көріп, құқық бұзушылықтарға өздерінің шара қолданғанда бар ғой бізбен бірге, сол өздері де түсінеді, ертең бұндайды істеуге болмайды деп.
көшеде темек тартуға болмайды, ішімдікпен жүруге, ішімдік ішіп, немесе мас күйінде жүруге болмайды. Сол өздері соғыны көргенде, өзінің жолдастарына, семьясына барып айтады ғой. Бүгін мынандай болдық, мына адамды былай немесе қылдық, ұстадық, мына адамды былай немесе не алғаны үшін мына учаскелік полиция пунктіне жеткіздік, сонан оған мынандай шара қолдандық деп. Тәртіпсіздік пен құқық бұзушылықтың алдын алу үшін нөлдік төзімділік қағидасын қоғамда қалыптастыруға жеттігін елбасы өзінің халыққа арнаған кезекті жолдауында атап өткен болатын. Нөлдік төзімділік терминін қазіргі уақытта құқық қорғау органдарының қызметкерлері өте жиі қолданғанымен өкінішке орай халықтың барлығы оны түсіне бермейді. Нөлдік төзімділік дегеніміз бұл қарапайым тілмен айтқанда азаматтардың ең ұсақ құқық бұзушылықтарға да көз жұма қарамауы болып табылады. Біз ең ұсақ құқық бұзушылықпен, бұзақылықпен, мәдениетсіздікпен ымыраға келмеуіміз керек. Өйткені осының өзі қоғам тыныштығын бұзады. Тәртіпсіздікпен бетімен кетушілікті сезіну одан да елеулі қылмыстарға жол ашады. Ұсақ құқық бұзушылыққа төзбеу ахуалы қоғамдық тәртіпті нығайтуға, қылмыспен күреске бастайтын маңызды қадам. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясы жолдауынан үзінді. Көбіне студенттер мен жастар арасында жиі кездесетін ұсақ бұзақылықтарға қоғамдық орындарда шылым шегу, шемішке шағу, тіпті тиісті емес жерге қоқыс лақтыру да кіріп жатады. Осының өзі қоғамның тазалығын бұзады, өмірдің сапасын төмендетеді. Сол себепті де ұсақ қылмыстар мен құқық бұзушылықтарға қоғам болып назар аудару қажет. Біз өзіміз студенттік ұйым болғандықтан республикалық осы жобаны қолға алып, биыл Астана қаласында студенттермен жұмыс атқарып жатырмыз және де жыл басында Қазақстан Республикасының президент жанындағы кеңес бар, жастар кеңесі. Сол кеңестің отырысында біз осы ұсынысты айтқан болатынбыз. Осы жобаны тек Астана қаласында емес, барлық өңірлерде, барлық аудан, облыстарда осы жобаны іске қоссақ деп. Жастарымыз, студенттеріміз араласса, қазіргі уақыттағы болып жатқан үлкен қылмыстар бар. Солардың барлығы осы кіші қылмыстан, ұсақ бұзақылықтан басталады ғой. Сол себептен осы ең ауыр, ең үлкен осындай қылмыстардың алдын алу үшін осы біз кішкентай ұсақ бұзақылықтың, құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында осы жобаны барлық жерлерде атқарсақ деп отырмыз, жоспарлап отырмыз. Жас сақшылар әр аптаның бейсенбі мен жексенбісіне дейін 4 күн бойы кешкі сағат 19:00 мен түнгі 23:00 аралығында қаланың қозғалысы қызу аумақтарын бақылап шолып шығады. Осы жылдың басынан бастап осындай рейдтік іс-шаралар шеңберінде 3000-нан аса құқық бұзушылық анықталса, оның ішінде 1006 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Біз дәл қазір Астана қаласы бойынша нөмірі 13-ші жергілікті полиция пунктіндеміз. Жаңа ғана полиция қызметкерлері бүгінгі жас сақшыларға аралайтын аумақты, жалпы бағыт-бағдарды талап етілетін тәртіпті түсіндірді. Біз де осы жастармен бүгін рейдке шығып көрмекпіз. Ендеше қыздар жігіттер дайынбыз ба? Ал кеттік онда. 15-ке жуық жас сақшы полиция қызметкерлерінің жетекшілік етуімен Астананың сол жағалауындағы белгіленген аумақ үй аулаларындағы қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін үшке бөлініп, үш тарап қаттанды. Біз бір тобының жұмысын түсіріп отырдық. Жас сақшылар бірнеше үйдің аулаларын жіті шолып шықты. Белгіленген аумақ негізінен тыныш. Алайда қайтар жолда екі азамат, бірі шемішке шағып тұрған күйінде, екіншісі мас күйінде ұсталды. Тәртіп бойынша олардың жеке көлік нөмірлері іс парағына тіркеліп, полиция бөлімшесіне түсінік беруге кетті. Қоғамдық ортада, яғни жаңағы біз аралаған үйлердің арасы, үйдің ауласы, яғни ол жерде қоқыс тастаған, шемішке шаққан, темекі шеккен адамдар, ол жерді басқа адамдар да, ол жерге қарайтын адамдар бар екенін ескеру керек. Яғни ол ауланы қарайтын адамдар таңғы 6-дан тұрып, сағат 7-ден ерте тұрып, сол ауланы жинай бастайды. Ол адамдардың өз санасына байланысты шығар, мысалы, осы жерде мен қоқыс тастайын ба, бұл жерде бір кісі жинайды ғой деп ойлану тиіс. Ертең мені ғана жерге тастап кетсем, мына қағазды, мысалы, шемішке шағып кетсем, ертең таңғы 6-та келіп басқа кісі соны жинайды. Яғни бұл басқа адамның еңбегін сыйлау керек деп ойлаймын. Жас сақшы жобасының жастарға беретін пайдасы өте көп. Біріншіден, бұл жоба аясында жұмыс істейтін әрбір студентке ай сайын 20,000 теңге жалақы белгіленген. Бұл жастардың белгілі бір деңгейде тұрмыстық әлеуметтік мәселелерін шешуіне көмек болатыны анық.
екіншіден құқықтық сауаты күшейеді, әкімшілік тәртіпті үйренеді. Қоғам жұмысына белсенділігі оянады. Тәртіпті түсіндіру арқылы ел мен жұртпен ерте араласады. Нәтижесінде жасынан жан-жақты тұлға болып қалыптасуына жол ашылады. Қазіргі таңда ауа-райының салқындауына байланысты жаз мезгіліндегідей емес, көшеде кішігірім тәртіп бұзушылықтар өте аз. Және де біз оған қуана, үйімізге қайтып барған жөніміз бар. Көшеде тәртіп бұзушылық аз екен деп, біз жұмысымызға шықпай емес, жұмысқа шығып, бүкіл өзімізге берілген аудандық аймақтарды аралап шықтық. Және де осы жоспардың бізге деген артықшылығы ол бұл іс-шараға бір емес, бірнеше университеттің студенттері атсалысты. Соның арқасында біздің достарымыз және де араласатын ортамыз үлкейді. Жыл басынан бері жас сақшы жобасының шеңберінде Астана қалалық жастар саясаты басқармасының өкілдері, ішкі істер департаментінің қызметкерлері, сондай-ақ студенттер альянсының көшбасшылары 2017 жылдың қазан айында жоғарғы оқу орындары, арнаулы оқу орындары, сондай-ақ жатақханаларда студенттердің тұрмыстық жағдайларын, олардың тазалығы мен тәртібін тексеру мақсатында оқу корпустары мен студенттік үйлерде студенттермен бірнеше кездесулер өткізген. Бұл кездесудің мақсаты жастар арасындағы қылмыстардың алдын алу, студенттердің құқықтық мәдениетін қалыптастыру және ұсақ құқық бұзушылық үшін күресте жастардың белсенділігін арттыру. Үлкен бір гуманизмнің акты, яғни көмектесу, волонтерлік қызмет жасау, өзінің еліне деген пайдалы болу. Осындай біз бақытта жүрсек, ары қарай, менің ойымша біздің жастарымыз жаман шықшан болмайды. Ол тек қана өздерінің барған жерлеріне, барған жұмыстарына сыйлы болып, өздерінің азаматтар ретінде елінің дамуына үлкен үлес қосады деген ойдамын мен. Балам дейтін жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шығады? Алаш көсемі Ахмет Байтұрсыновтың осы сөзі арада қанша жылдар өтсе де өз маңызын жоймақ емес. Енді қалыптасып келе жатқан жаңа буын жастардың бойына елдік мұраттарды, ұлттық құндылықтарды, отан сүйгіштік сезімді сіңіру бүгінгі аға буынның парызы. Жастар біз үлкен ресурс. Яғни бұл біздің еліміздің ертеңі, еліміздің болашағы. Яғни біздің қазір өсіп өніп отқан біздің жастарымыз қандай болса, болашақта біздің соған байланысты болады, яғни жастарға. Біздің Бауыржан Момышұлы ағамыз жақсы бір сөз айтқан екен. Мен болашақта үш дүниеден қорқам деген екен. Біріншісі, яғни өзінің ата-енесін, күйеуін сыйламайтын келіндердің пайда болуынан деген екен. Екіншіден, жаңағының өзінің немерелеріне ертек айта алмайтын әжелерден қорқам деген екен. Үшіншіден, бұл өзіміздің ұрпағымыздың салт-дәстүрді сыйламайтын ұрпақтан қорқамын деген екен. Жалпы енді бетаулақ осы үш дүниені біз әкелдірмеуіміз қажетпіз. Қазақстан студенттер альянсының жастары келесі жылы дәл осы жобаны дәл осы қарқында жалғастыруға бекініп отыр. Қазақстанның құқықтық мемлекет болып жетілу жолында жастардың жұмылуы ұшан теңіз нәтижеге жеткізетіні даусыз. Жалпы өркениеттілік зәулім ғимараттар салумен болмаса елдің ішкі жалпы өнімінің пайызының жоғарылауымен өлшенбейді. Өркениеттілік сол қоғамда өсіп келе жатқан жастардың кісілік келбетінің ерте қалыптасуымен өлшенеді. Әл-Фараби бабамыз кез келген елдің болашағын білгің келсе, сол елде тұрып жатқан жастардың тыныс тіршілігіне қара деген екен. Біз бүгінгі арнайы репортажымызда Қазақстан студенттер альянсының елордада атқарып жатқан бір жобасына шолу жасап көрдік. Көз сүйсінді, көңіл тояттады. Хабарымызды Мағжан Жұмабаевтың «Мен сенемін жастарға» деген бір өлеңімен бастап едік. Сол өлең былай аяқталады. Мен сенемін жастарға, алаш атын аспанға, шығарар олар бір таңда, мен жастарға сенемін. Ақыннан асырып не айтайық, біз де жастарға сенеміз.